Сәлем достар, бүгін біз сіздермен бірге творожный пирог дайындаймыз. Бұл пирогтың жасалу жолы өте оңай, заттары да қолжетімді. Видеоны соңына дейін қарап жасап көріңіздер. Ең алдымен бізге бөлме температурасындағы сары май қажет. Оған қантты қосып, аздап араластырамыз. Одан кейін бір жұмыртқамызды қосамыз. Енді ұнымызды електен өткізіп, оған бір қасық қопсытқыш қосып, жақсылап араластырамыз да қамыр илейтін боламыз. Міне осындай жұмсақ қамыр шығуы керек. Енді бұл қамырды біз 30 минутқа холодильникке қойып қоямыз. Енді қамырымыз холодильникте тұрған кезде біз салмасын дайындайтын боламыз. Оған бізге творог керек, қант, үлкен қасықпен 2 қасық сметана қосамыз, және де бір жұмыртқаны қосып, жақсылап миксерлейміз. Пирогымыз жабысып қалмас үшін осылай форманың жан-жағын ақырындап майлайтын боламыз. Қамырымыз 30 минут тұрды, енді оны екіге бөлеміз. Біреуін үлкенірек, біреуін кішкентай қылып бөліңіздер. Үлкенірегін астына қоямыз да кішкентаймен жан-жағын жасайтын боламыз. Астын жасағанда дұрыстап біркелкі қылып жасаңыздар. Өйткені бір жері қалың, бір жері жұқа болса, жұқа жері күйіп кетеді. Міне астын жасап болдық. Енді қамырдың екінші бөлігімен жан-жағын жасап шығамыз. Енді шанышқымен қамырымыздың жан-жағын, яғни үстерін үстіп басып шығамыз, түзу болу үшін. Қамырымызға салмасын саламыз. Енді жан-жағына жағып түзулейтін боламыз. Біздің пирогымыз пісті, енді оны толықтай суытамыз. Бір немесе бірнеше сағатқа. Мен өзім 1 сағаттай суыттым. Одан кейін біз шаймен шыдамай жеп қойдық жартысын. Негізі 1 сағаттай суытып, одан кейін холодильникке сақ қойсаңыздар, бір түнге өте дәмдірек болады. Міне мен қазір турап жатырмын. Жасалуы өте оңай, жасап көріңіздер. Мен осылай сәндедім, өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша сәндесеңіздер болады. Мен бұл пирогты өте жиі жасаймын. Біздің отбасымыз сүйіп жейді. Видео ұнаса лайк басып кетіңіздер, және де каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.